Ал Ақмола облысының Бұланды, Есіл және Жарқайың аудандарында жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жарияланды. Бұған Есіл өзендегі су деңгейінің көтерілуімен Қаражар бөгетінің бұзылуы себеп. Дәл қазір бізбен осы өңірден тілшіміз Ұмсындық Наурызбаева байланыста. Ұмсындық, төтенше жағдай жарияланған елді мекендегі қазіргі жағдай қалай, қауіп сейілді ме? Әріптес, Есіл ауданындағы алты ауылға қарғын су кіріп 500-ге жуық адам эвакуацияланды. Дегенмен қазір жағдай тұрақталған. Есіл өзенінің деңгейі 1,5 метрге дейін түскен. Сондықтан ауыл тұрғындары үйлеріне қайта оралып жатыр. Ал Жарқайын ауданындағы Үшқарасу, Пригородное, Костычево ауылдары мен Державинск қаласына да осы Есіл өзеніндегі су деңгейінің көтерілуіне байланысты қауіп төнген. Бұл елді мекендерден 121 адам эвакуацияланған. Қазіргі таңда арнайы штаб жағдайды қатаң бақылауда ұстап отыр. Екі ауданда да комиссия құрылып, шығын есептеліп жатыр. Сондай-ақ осыдан бірер күн бұрын Қаражар бөгетін су басып, Бұланды ауданындағы Квазнесенка, Иванковка, Капитановка және Журавлевка ауылдарына қарғын су кірген болатын. Дәл қазір біз Вознесенка ауылының жанында тұрмыз. Міне елді мекенге барар жолды су шайып кеткен. Қазіргі таңда басқа ауылдың тұрғындары келіп, осы азық түлікті арғы бетке қайықпен жеткізіп жатыр. Қазір мен жанында осы ауылдың тұрғыны Рахметулла Сәрсенбаев тұр. Рахметулла Сәрсенбаев, жалпы осы азық түлікті арғы бетке күннен неше рет жіберіп жатсыздар? Жалпы жағдайды көріп тұрсыздар ғой, мына жерде су басқан себебінен көпірді шайып кетіп отыр. Күніне Макинск қаласынан Вознесенка ауылына 30 шақырым жерден 300 бөлкенан керек жарақ продукты, дәрі дәрмектерді қайықпен көпірдің арғы бетіне өткізіп отырмыз қазіргі жағдайда. Көп рахмет. Жалпы Бұланды ауданында 184 үйге қарғын су кірген, 540 адам эвакуацияланған. Қазір тасқынның салдарын жойып, апаттың алдын алу жұмыстарына қажетті күш құрылымдар жұмылдырылған. Мендегі бар ақпарат осы.